Мен мұндай қолдаушы ортаны, үлкен сахнадағы марапатты, құшақ құшақ гүлдерді, долларлық миллионер тәлімгерлерді, әлемдік деңгейдегі саммит, шоу шараларды бұрын соңды еш жерде көрген емеспін. Және бұл инкрузге тіркелуіңізге менен сегізінші себеп: әрбір адамға өзін бағалайтын, шабыттандыратын және қолдайтын орта қажет. Инкрузес іс шараларында біз тек бизнесте өспейміз, біз тұлға ретінде ашыламыз, жарқын, батыл, шынайы боламыз. Қызыл кілемдер, қайырымдылық бал, стратегиялық сессиялар, гүлдер мен сыйлықтар, әлемнің ең көркем жерлеріндегі шаралар – осының бәрі сіздің лайықты өміріңіз. Мұнда сізді тыңдайды, қолдайды, сізге сенеді. Бұл жерде бәсекелестік емес, жанашырлық бар. Инкрузес – бұл сіздің ішкі жарығыңызды оятатын орта. Егер сіз дәл осындай орта іздесеңіз, комментарийге «дельфин» жіберіңіз.